Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге мега популярный, өте дәмді орешкаларды дайындайтын боламыз. Ең алдымен біз тестаны дайындайтын боламыз. Ол үшін керек заттар: 140 грамм қант, 400 грамм ұн, 180 грамм сливочный масло, 2 жұмыртқа және 1 шай қасы қопсытқыш. Қопсытқыш пен ұнды жақсылап араластырамыз. Бөлек ыдысқа жұмыртқаны жарып, кішкене тұз қосамыз және қантты қосамыз. Миксермен немесе сізде ол жоқ болса, венчикпен біртекті массаға дейін араластырамыз. Дайын болған массаға майды қосамыз, жақсылап араластырамыз. Одан кейін ұнды бөлек-бөлек сала отырып араластырамыз, біртекті масса шыққанға дейін. Алдымен мен осылай венчикпен араластырып алам. Масса қойылғаннан кейін қолмен жаңағы тестаны илеп аламын. Дайын болған массамызды пакетке орап, холодильникке 30-40 минутқа қойып қоямыз. Міне бізде тестамыз дайын болды. Енді форманың өлшеміне байланысты осындай кішкене дөңгелектерге бөліп қоямыз. Мультипекарді алдын ала қыздырып аламыз. Менде мінекей көріп отқандарыңыздай 2 лампа, біреуі өшкен кезде пеш дайын деген сөз. Енді жаңағы жасаған дөңгелектерді формаларға салатын боламыз. 3-4 минутта орешки дайын болады. Мінекей біздің орешкеміз дайын болды. Енді лопаткалардың көмегімен ыдысқа салатын боламыз. Дәл осылай қалған орешкаларды дайындаймыз. Мен начинкаға варенка қолданатын боламын. Ол сіздің уақытыңызды үнемдейді және дәмді, қолжетімді. Қазақпыз ғой, шаймен ішсеңіз ерекше дәмді болады. Астарыңыз дәмді болсын. Егер видеоның соңына дейін қарасаңыз, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, коммент қалдыруды ұмытпаңыз.